Баршаңызға қайырлы күн достар. Бүгін сіздерге тауықтар жайлы айтатын боламын. Тауықтарыңыз тумай жүрген болса, жүні түсіп әлсіреп жүрсе, көп жылдан бері қолданып келе жатқан осы менің әдісіммен жасап көріңіздер. Ешқандай да зиян келтірмейді. Видеомды соңына дейін қарап, төмендегі подписация батырмасын басып тіркелуді ұмытпаңыздар. Мен осылай күнделікті ішетін суына 2 литр суға 1 қасық лимонный кислотаны қосып, жақсылап ерігенше араластырамын. Өзім тәжірибе жасап көрдім, нәтижесі болғандықтан сіздермен бөліскім келіп отыр. Ең күшті әдіс өзің тексерілген әдіс, сондықтан да өзім тексеріп көрдім. Енді бұл лимон қышқылын ішкен тауықтардың ауыз қуысына сөл бөлініп, қарны қатты ашығаннан кейін жеміне біз дрожь қосып беретін боламыз. Бидай мен арпаға 2 қасығын ғана қосып, жеміне араластырып беремін. Результатын 7-8 күннен кейін көре аласыздар. Тауықтардың табиғи тумауының бірнеше себептері бар. Қорада жарық аз болса, жұмыртқа беру азаяды. Құрық басқан кезде және де жүндері түлеп жатқан кезде тауықтар тумай қалады. Тауықтардың жұмыртқа бермеуінің тағы бір әдісін айтқым келіп отыр. Қорамыздың тар болуына да байланысты болады. Дұрыс тамақ бермеу кезінде де тауықтың жұмыртқа тууы нашарлайды. Бұл лимон қосылған суды кішкентай балапандарға беруге болмайды. Тауықтарға да, балапандарға да тез өсіп, жетіліп дамуына шектоник деген витамин көмектеседі. 1 миллиграмын 1 литр суға езіп, 1 апта берсеңіздер, тауықтарыңыздың иммунитеті көтеріліп, балапандарыңыз жылдам өсуге көмектеседі. Мінекей мен бүгін результатын көрсетуге келдім. Менде бар болғаны 10 шақты тауық бар. Мен бұл лимон қышқылын берместен бұрын тіпті 3-4 жұмыртқа алатын едім. Тек қазір Аллаға шүкір, туын жылдамдатты. Бұл әдісті қолданып жүрген себебім, үйде торт пісіретін болғандықтан маған жұмыртқа көп керек. Bir күнде 15-20 жұмыртқа алатын болдым. Сіздерге де пайдалы болады деген ойдамын. Алда әлі талай видеолар болады, сондықтан да менің каналыма тіркеліп, қолдап кетуді ұмытпаңыздар.